Ойыншыққа айналған тірі жетімнің тағдыры. Өз анасы няньясына тастап кеткен Мансұрдың сұмдық оқиғасы қалай басталды? 2 жасынан келді, садикке бердім. Кел, балаңды алып кет, деген мектепке берек. Мен жетім қызымын, ешкім жоқ. Әке шешем болса, мен өстіп жүрмеймін сізге балам бақпай. Ештеңкем жоқ деді маған, айтқаны сол. Жұмысты сылтауратып, баласын тастап кете барған ана неге қайтып оралмады? Ал 5 жылдан бері өз баласынан артық баққан Бағдат есімді ана Мансұрдан қалай айырылып қалды? Мен бір қыз бала сұрадым, менің жазығым сол отыр. Үстісіне 2 жылды бірақ әкеп отыр ғой маған енді. Балалардың өмірін қорғылмаңыз. Бұл бала қазір мынандай психологиялық жағдайда. Жалпақтау, жалтақтау. Білім бөлімі емшілікпен айналысатын адамға қалай бере салған? Ал туған анасы не дейді? Негізі баланы тапқан ана қайда? Мына қайда баланы тапты? Иә. Жақсы көресің. Конечно. А баланы сені? Жақсы көреді ол. Тірі жетім болып, әркімнің босағасын сығалап жүрген Мансұрдың ендігі тағдыры не болмақ? 7 жыл іздемеген өз анасы алама, әлде сұрағаным қыз еді деп күйініп отырған патронат емшінің қолында қалама? Жаңа маусым дүйсенбі күні КТК-да.